Ой, ёб твою мать. Қайырлы обед, қайырлы кеш, қайырлы таң, қайырлы полдник, қайырлы күн, достар, қайырлы күн, әжелер, қайырлы күн, папалар, қайырлы күн, братчикалар, қайырлы күн, ағалар, қайырлы күн, мамалар, іні қарындастар. Бүгін біз сіздермен бірге Арман Сейітжаппаров, Арман Сейітжаппаров, Арман Сейітжаппаров, яғни Аро бауырымыздың «Айғыр» атты әнін талдайтын боламыз. Сол үшін бізге Гитара қажет, әрине. Гитара деген ол испанский инструмент народный. Бұл ағаштан жасалады полностью. Мына жерлерінде бүйткен струны деп аталады, бұл металлдан жасалады. Металл деп айтады ғой? Трос, иә. Трос, металл, металл трос па? Трос металл. Трос металлдан жасалады. Бұлар наклейка, барахолкадан 500 теңге тұрады, бірақ мен почему то 800 теңге алдым Детский мирдан. Бізге керек аккордтар ол D, F, C, G, B, B, A 7. Болды, соны білмейсіңдер ма? Бәрін үйрету керек. Үйретейін ба, үйретпей ақ қояйын ба? Лайк басып, коммент жазыңдар. Ша, блогер болып кетсеңдер. Давай. А, па, тақтайын сенің пиғылың еліктіреді дене қимылың. Короче говоря, короче говоря. Маймалашы көзімді. Жалын шарпы келді тәнімді. В общем, түсіндіңдер ғой, да? А, айтпақшы, бойды ұмытып кетіппін. Бой деген бізде мынандай, өздерің үйреніп аласыңдар. А, па, тақтайын сенің пиғылың еліктіреді дене қимылың сағым аймалашы көзімді, ал менің саған сезімім ай, өзің білсең, әрбір қазақ ай, айырмайтын жемі соғыс айғыл, әйел мойын қуып жүрме маймыл, болмасам да Жексенбаев Майкл, менің шексіз әнім болып айтыл. Айтпақшы, мен бойларын білмеймін, өзім насолық ойнап жүрмін. Негізі мен гитарист емес, домбристпін. Бірінші домбыраға жазылыңдар, сосын барып гитара үйренесіңдер.